Наурыз айының 3-ші онкүндігінде күн жылынады деп күтіліп отыр. Коммуналдықтарға бұстан суға болмайды. Себебі жердің тоңы қалың болғандықтан ылғалдың жерге сіңуі тежеледі. Ал ауа райының күрт жылынуы мұндай жағдайда аса қауіпті. Еріген қар суы көтеріліп, су тасқынының қаупі артуы ықтимал. Тәулігіне қазір қаладан 5000 текше метр қар шығарылып отыр. Астанадан келіп түскен ұзақ мерзімді болжамдар негізінде 16-шы наурыз күні кей жерлерде жауын шашын, тұман, көктайғақ болу күтіледі. Түнгі температура -13, -18, кей жерлерде -8 градус аяз, күндіз -3 градус аяз, және 2 градус жылы, кей жерлерде 5 градус жылыға дейін барады. Ол 20-сына қарай. Биыл облыста көктемгі судың деңгейі 600 сантиметрге дейін көтеріледі деп күтілуде, ал былтырғы деңгей 580 сантиметр болған. Бұл орайда өзенді жағалай орналасқан саяжай қоғамдастықтары тұрғындарына түрлі ескерту жұмыстары жасалған. Сонымен қатар 2000 орындық 28 эвакуациялау орталығы дайындалыпты. Мәселелердің баршасы біз күнделікті жұмысымызда атқарып келеміз, бірақ та осының барлығын біз тағы да нақтылап алуымыз керек. Сондықтан мынау бірқатар тапсырмалар бар, жазуларыңызды сұраймын. Біріншіден, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі және жайық тазағала мекемесіне. Біріншіден, қосымша су сорғыш және жер қазатын және қар шығаратын техниканы тарту. Тағы да қосымша. Екінші мәселе, құм және қапшықтар дайындау жұмыстарын аяқтау, оларды жаңа орын орындарына жеткізу. Үшінші мәселе, жанар жағар майға дайындықты тағы да бір нақтылап алуымыз қажет. Қала аумағын қызғылт жасыл сары аймақтарға бөледі. Бұл аймақтардың ішінде қызыл аймақ аса қауіпті аймақтарға жатады. Курене шаған жағалауы, элеватор қаланың солтүстік шығыс ауданы, Деркөлдің солтүстігі, Жұлдыз бетелке ауылдары. Сол себепті осы аудандардың қарын аршып тазалауға коммуналдықтар баса назар аударуы керек деп тапсырма берді шаһар басшысы. Гүлмира Рахмешева, Айболат Жағыпбар, Александр Грабрев, ТДК 42, телеарнасы.